Bir ulu askerden kaçıp şatak kılsa, bir ulu kızdırıp akesinin yerge karattı. Son kezde Dәулет Турлыхановтың ұлдарына не көрініп жүр? Бәлкім жастар бір-бірін жақсы көретін шығар деген мәжіліс депутаты тағы қандай сылтау айтты. Осы жайлы сәлден кейін біздің арнаға тіркеліп видеоны бөлісіңіз. Мына кадрда қызды итеріп құлатқан Дәулет Турлыхановтың екінші ұлы Әкежан. Onun ne sebepti bu hareketke barğanı belgisiz. Degenmen balasının bul kılığı turalı akesi beyhabar. Olar heresek adamdar. Onu özleri şeşet degen sportçı Turlıhanov oğlunun bul hareketi abroyuna nuksan keltiretinde aittı. Almaty Polisiya Departamenti bul derek boyunca ichki ister organlarına arız şağım tüspegenin xabarlaydı. Degenmen janjaldaskandarı anıqtaldı. Olar polisiyaga arızdanudan bas tartıp oqiga sol günü şeşilgenin және ешкімге шағымы жоғын жеткізді. Еске салайық, бұған дейін массагет ақпараттық порталында Дәулет Турлыхановтың ұлы белгілі адвокатты соққыға жыққаны туралы хабарланған болатын. Бұл оқиға туралы адвокат Олег Черновтың әйелі өзінің Facebook парақшасында жазған. Олар таксиге отыра бергенде бір жігіт жүгіріп келіп, соққыға жығылған қызға көмектесуін сұраған. Алматы полиция департаменті бұл дерек Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 293-ші бабы бұзақылық бойынша сот алды тергеудің бірыңғай тізіліміне тіркелгенін хабарлайды. Қылмыстық іс бойынша алғашқы тергеу әрекеттері жүргізіліп, сараптамалар тағайындалған еді. Ол кәмелетке толған адам. Иә, ол менің ұлым. Жасаған әрекетіне өзі жауап береді. Ол бойынша нақты шешім құқық қорғау органдары қабылдайды деп жауап берді мәжіліс депутаты Дәулет Турлыханов. Спортшы, депутат Дәулет Турлыхановтың ұлы Нұрасыл Болат әскерден қашып кеткені туралы адвокат Анна Чернова. Ол бөлім басшылығының бақылауында болғанын, алайда оның қашып кеткенін тіпті табалмай жүргенін айтқан еді. Турлыханов бұл ақпараттар олына үлкен психологиялық ауыртпалық түсіріп жүргенін айтып халықтан кешірім сұрады. Сот 2023 жылғы 2 шілдеде әскери бөлімнің әскери қызметшісі қатардағы жауынгер Б есімді азамат Алматы гарнизонынан шыққанын, кейін командир бұйрығына сәйкес өзінің әскери бөлімін өтеуге міндетті екенін анықтады. Сондай-ақ Нұрасыл Болат әкімшілік құқық бұзушылықтың 652 бабының 6 бөлігінде көзделген әкімшілік құқық бұзушылық жасағаны үшін кінәлі деп танылды. 15 тәулікке әкімшілік қамаққа алу түрінде жаза қолданды. Енді міне араға 6 ай салмай екінші ұлы әкімшілік жаза арқалады. Дәулет Турлыханов деген кім? Ол 8 қараша 1963 жылы Шығыс Қазақстан облысы Жарма ауданы Қалбатау ауылында туған. Грек-рим күресінен қазақстандық және бұрынғы кеңес одағының палуаны, бірнеше мемлекеттік наградалар иегері Дәулет 1988 жылы Қазақстан спорт және туризм академиясын тәмамдап 1997 жылы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетін бітірген. 4 ұлы бар әке бүгінде мәжіліс депутаты. Тексерілген өзекті ақпаратты массагет сайтынан оқи аласыз. Біздің арнаға тіркеліп лайк басып, видеоны бөлісуді ұмытпаңыз.